Қайырлы күн, құрметті көрермендер, армысыздар ардақты ағайын, тікелей эфирде ел алдында бағдарламасы. Бүгінгі хабарымыздың басты тақырыбы 23 сәуір халықаралық кітап күні деп аталады. Кітап рухани азық десек, кітаппен дос болған адам ешқашан еш нәрседен тарықпайтынын білеміз. Десек те, соңғы уақытта кітап оқитын кітап құмарлар саны азайып бара жатқан жоқ па деген сұрақты әркімнің көкейінде тұрады. Кітап дүкендерінің саны да аз, кітаптың бағасы қымбат деген де пікірлер бар. Жалпы қазіргі уақытта осы шын ба әлде жаңсақ пікір машинамен адамдар кітап оқудан алшақтап барады. Кітап оқып отыруға олардың шыдамдары да уақыттары да жоқ деген әңгімелер жиі айтылады. Қазіргі кезде адамдардың кітап оқуы қалай, кітапқа анаға келулер туралы бүгін жан-жақты білсек дейміз. Олай болса, 23 сәуір халықаралық кітап күнімен барша сала қызметкерлерін және оқырмандарды біз құттықтаймыз. Хабарға бүгін Хамза Есенжанов атындағы облыстық балалар мен жасөспірімдер кітапханасының директоры Эльвира Есіркепқызы Аманғалиева және осы кітапхананың бөлім басшысы Гүлназ Мұхамедқызы Хамсина қатысып отыр. Студиямызға хош келдіңіздер. Жаңа айтып отырғанда, енді өздеріңіз арқылы барлық осы мәдениет саласының мына кітапхана жүйесінде жұмыс жасап жатқан кітапханашыларды және осы салада қызмет етіп жүрген үлкенді кішілі барлық қызметкерлерді және оқырмандарды осы кәсіби мерекемен құттықтасақ дейміз. Алдымен сұрағымыз, енді өзіңіз басшылық жасайтын осы Хамза Есенжанов атындағы кітапхананың бүгінгі таңда жай-күйі қалай, осы заман талабына сай қызмет көрсетіп отыр ма, қазіргі таңда жалпы оқырмандарыңыздың саны қандай, ауылдық жердегі кітапханалардың деңгейі осы бағытта толық қанды әңгімелеп берсеңіз. Рахмет. Қазіргі таңда біздің облыста көптеген көпшілік кітапханалар біздің кітапхана әдістемелік орталық болғандықтан көмек көрсетіледі. Облысымызда 30 балаларға арналған кітапханамыз бар. Оның ішінде 8 модельді кітапханамыз бар. Заманауи түрде балаларға арналған 3 коворкинг центрымыз бар. Өзіміздің кітапханамызда 8 бөлім тікелей оқырмандарға қызмет көрсетеді. Оның ішінде заманауи түрде керемет залымыз бар. Ол білім орталығы болып есептеледі. Оның ішінде ноутбукпен қамтамасыз етілген жаңа түрде компьютерлер, жастар келіп бір-бірімен сұхбаттасып, ақпарат алуға мүмкіндік беріледі осы білім орталығында. Көпшілік шаралар жиі өткізіліп тұрады. Білім орталығында ЕГОВ арқылы ақпарат алуға да болады. Тегін барлық жұмыстар біздің кітапханада тегін беріледі. Барлық категория оқырмандарлыға жұмыс көрсетеміз. Сонымен қатар, былтыр тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына орай кітапханамызда Хамза орталығы ашылған болатын. Оның ішінде зерттеу жұмыстары немесе халықаралық деңгейде, республикалық деңгейде, облыстық деңгейде көп деген конференциялар, семинар-тренингтер өткізіледі. Жаңа да айтатын болсам, 5 сәуір күні біздер халықаралық деңгейде үлкен конференция өткізген болатынбыз. Оған біздің әріптестеріміз Белоруссиядан, Қырғызстаннан, Әзербайжан әріптестеріміз қосылып, Қырым республикасынан, сонымен қатар Ресей Федерациясының көптеген қалалары және республика бойынша Қарағанда, Петропавл, Қостанайдан барлық әріптестеріміз бірге қосылып, және балалар оқуының проблемасын кітап жайлы сөз қозғадық. Керемет шара болды, сол жаңағы Хамза орталығында сондай мүмкіндік бар. Сонымен қатар, биыл бізде Америка елшілігімен қолдау көрсетіп, жаңа Шеврон компаниясымен бірлесіп өткізген бір шарамыз бар. Makerspace шеберханасы біздің кітапханасында ашылды. Оған жаңа робототехника, әртүрлі стенд технологиялар пайдаланып, ғарышқа ұшыру, ракеталарды қалай жасау керек екен, барлық шаралар тегін өткізіледі. Көптеген жобаларымыз бар сол Makerspace шеберханасында. Войлықпен қалай жұмыс жасаймыз, айтамыз ғой, кез басу ата анамыздан қалған
сол нені біздер жаңа жоба аясында, сол Makerspace шеберханасында қайтадан жандандырып, қайтадан жұмыс жасап, солармен жаңа курсы жүргізіп атырық біздің кітапханамызда. Сонымен қатар балаларға арналған зоналарымыз бар, қоршақ театрымыз бар. Оған да жаңа балалар келіп, қызығушылық танытып, ертегілер оқытып осы зонада. Жаңа арт кеңістігіміз де бар кітапханасы. Жаңа былай айтқанда, біздің кітапхана облыстық деңгейде ең ірі балаларға арналған, жасөспірімдерге арналған кітапхана болып саналады. Сондықтан барлық мүмкіндіктер тегін беріледі. Жаңа жастарға қарамастан кітапханамызға жайлы форматта немесе оқуға, немесе жаңа өзіне ақпарат алуға барлық мүмкіндік бар деп айта аламыз. Қазір енді балалардың көбісі жалпы дәстүрлі түрде кітапты алып оқи ма, әлде электронды кітапқа көшті ме? Оған біздер, бізге келетін оқырмандар дәстүрлі кітаптарды жиі оқиды. Немесе неге десеңіз, біздің кітапханамызда ең бай кітап қоры бар. Жаңа мектептегі кітапханаларда ондай кітаптар жоқ. Мүлдем жоқ деп айтуға болады. Енді былтырдан бастап министр тарапынан нелер шаралар қолданып жатыр. Мектеп оқитын мектеп болу үшін жаңа көркем әдебиетті мектеп кітапханаларына алу керек деп мәселе қозғалып жатыр. Ол енді жаңа бастама, жаңадан болып жатқан жатыр ғой. Сондықтан біздің кітапханадағы бүкіл мәлімет, бүкіл кітап қорында бар кітаптарды біздер ақпараттық керуенмен барлық қаладағы мектептерге барып, жаңа кітап көрмелерімізді ұйымдастырамыз. Сонда сіздер көрсеңіз, балалардың қызығушылығы қандай болатын. Олар қай жерде көреді? Кітап дүкенде жаңа ақшаға енді арнайы ата-аналар апармайды. Өйткені қазір кітап дүкендерінде кітаптың бағасы да қымбат қой, өзіңіз білесіңді. Қымбат, олар ала алмайды, сосын бара алмайды да, енді мүмкіндіктері жоқ, ата-аналары жұмыста болады. Сондықтан біздің кітапханаға келсе, біздің кітапханада барлық деңгейде жаңа айтып отырық қой, электронный десеңіз, электронный да бар. Былтырдан бастап, бір екі жыл неден мемлекет тарапынан бізге кітаптар, жаңа балаларға арналған кітаптар QR-кодпен келіп тұр. Жаңа сотовый телефонмен арқылы, жаңа Қытай балалар, бастаушы мектепте оқитын балалар, жаңа смартфон бәрінде бар ғой қазір. Соны кітапқа жақындатса, ана жаңа ертегіді немесе жаңа нені дауыспен оқытады. Солар қызығушылық танытады. Солардың балалар жаңа, сондай да мүмкіндік бар. Сосын жаңа басқа форматта кітаптар қазір 3D, 4D форматта шығып жатыр. Ол да балалардың қызығушылығын тудыру үшін жаңа келеді де, ашса жаңа динозавр шығады. Ол да қызықтырады балаларды мысалы. Сондай барлық технологияны пайдаланып біздің кітапханада сондай басылымдар жеткілікті. Адамның ойының ұшқыр, қиялының жүйрік болу үшін көбіне алдымен енді біздің жалпы осы аға буын деп айтсақ болады ғой, көптеген біздің әріптестеріміз, замандастарымыз алдымен қазақ ертегілерін оқып, жаңағы осы үлкен әдебиетке жаңағы оқуға әуестенді ғой, енді шетел әдебиетімізін жалпы. Қазіргі таңда осындай кітаптың қорларын толықтыру үшін жаңа балалар әдебиетінен бастап үлкен жаңағы әлемдік әдебиетте кітаптарды алу үшін қомақты қаржы керек қой. Ол қорды жыл сайын жаңартып отырасыздар. Кітап болғасын қолдан қолға өткесін, кейде ескіріп қалады, тозығы жетеді деген секілді. Сіздерге қаражат көзі қалай бөлініп отыр? Жеткілікті деңгейде ме? Енді мемлекеттік тарапынан енді қолдау көрсетіледі. Енді 2 жыл бойы біздер жаңағы былтыр балалардың оқу жылы болып есептелді. Соған байланысты көп деген балалар әдебиеті біздің кітапханамызға түсті. Жаңа облыс бойынша да таратылды. Енді биыл да балалар жылы деп айтып жатыр. Соған да қомақты қаражат бөлініп жатыр. Енді бағасы өсіп жатыр. Оған енді көп деп айта алмаймыз. Енді жеткілікті деп айта алмаймыз, бірақ та мемлекет тарапынан қолдау болғанымен
балаларға жазатын, балалар тілімен жазылатын, жаңа полиграфиялық түрде кітаптар жеткіліксіз. Ол мүлдем жоқ деп айтуға да болады. Енді ол үшін да көптеген шаралар жасалып жатыр. Биыл бір байқау ұйымдастырылған, жаңа жас жазушылар, жаңа балаларға арналған кітаптар жазылса, 2 миллион теңге грант бөлініп жатыр. Мемлекеттік деңгейде жалпы осы мәселе енді алға тартылып отыр ғой. Мемлекет басшысының өзі осы балалар әдебиетін дамыту керек, балалардың шығармашылығын жазатын жазушыларға мүмкіндік жасау керек деген секілді осындай тапсырмалар болды ғой енді. Дұрыс айтасыз. Жаңағы енді сіздің кітапханаңыз енді сандық форматқа өлден көшіп кетті ғой. Жаңағы үлкен-үлкен модернизация бойынша жұмыстар жүріп жатыр. Осы бағытта енді басқа өңірлердегі жаңағы аудандардағы осы қаланың ішіндегі балалар кітапханаларына қатысты қандай көмек көрсетіп отырсыздар? Олардың жағдайы қалай қазіргі таңда? Оқырмандардың саны өсіп отыр ма жыл сайын? Жаңа сандық формат дегенде біздің елде жаңа республика бойынша барлығымыз барлық кітапхана жаңа каталогизация дейміз ғой, бірыңғай каталогизацияға көшу керекпіз деп айтылып жатыр. Соған көптеген жұмыс жасап жатырмыз. Сосын сандық форматқа көшіру кітаптарды біздің облыста да сол жұмыспен айналысып жатырмыз. Әр кітапхана өзінің тарапынан жаңа жазушыларының кітаптарын сандық форматқа көшірілуде. Біздің кітапханамызда үлкен книжный кітап сканері бар. Ол деген былтыр біздер алдық, үкімет тарапынан бізге ақша бөлініп, сондай сканеріміз бізде бар. Енді барлық аудандық жерде ондай сканер жоқ болғанымен, бірақ та мынандай жаңа әртүрлі сканер бар ғой, сонымен пайдаланып жаңа жасалып жатыр. Сонымен қатар жаңа интернет желісі бүкіл балалар кітапханаларында аудандық жерде қосылуда бар. Ол деген жаңа онлайн форматқа жұмысын аударуға керемет нәрсе. Жаңа біздер карантинда болғанда онлайн форматқа көшкенде енді ауылда тұратын бала немесе аудандық жерде тұратын бала мүмкіндік алды. Мысалы, халықаралық деңгейде байқауға қатысуға, республикалық деңгейде байқауларға, түрлі-түрлі форматта шараларға керемет нәрсе деп ойлаймын мен. Онлайн форматта жаңа байқауларда, конференцияларда түрлі-түрлі грамоталар алып жатыр, диплом алып жатыр. Ол да бір нәтиже берген сияқты бізге, біздің кітапхана саласына. Жақсы, рахмет. Енді бізде көрермендер сұрақ қойғысы келіп, телефон жаңағы аудиозвонокпен бізге хабарласып жатыр екен. Өкінішке орай көрермендерге айтамыз, біз сіздердің аудио дыбыстарыңызды тыңдай алмаймыз, ести алмаймыз. Сондықтан 28-58-69 телефонына, не болмаса 8-700-028-58 WhatsApp желісіне сұрақтарыңызды жазып жіберулеріңізге болады. Енді кітапхана болғасын, онда күн сайын шара өтіп жататынын білеміз. Әртүрлі осы жаңа тақырыптық шаралар өтіп жатады. Жергілікті жердегі ақын жазушылармен кездесулер, үлкен-үлкен тың жобалар өтіп жататынын білеміз ғой. Сол жобалардың ішінде қандай биылғы жылы өткізілген тың жобалар бар? Мынау мерекеде, кәсіби мерекенің әр мерекенің қарсаңында өтетін үлкен-үлкен бір жұмыстарыңыз саралайтын кездер болады ғой. Осы мереке қарсаңында да бір жеткен жетістіктеріңіз бар шығар, айта отырсаңыздар. Енді біздің жалпы мемлекет тарапынан соның ішінде былтырғы жылдан балалардың кітабын оқуын қолдау жылы болды. Оған тағы да осы жағымды жаңалыққа биылғы жылда Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың қолдауымен биылғы жыл балалар жылы болып аталды. Біз оған енді тікелей балалармен қызмет көрсететін болғаннан кейін біздер өте қуаныштымыз. Және өзіміздің бұл жыл аталғаннан бастап біз өзіміздің жылдық жоспарымызға балалардың таным көкжиегін дамытуға арналған түрлі қызықты форматты жобаларымызды жандандырып, мәдени іс-шараларымызды қолға алып біздер бастап кеттік. Енді жалпы жобаның менің кітапханашы ретінде айтатыным, ол жобаның бірнеше жылға жүзеге асырылатындығы және сонымен оның өміршеңдігі. Яғни біз бастаған жобаны
бізбен шығармашылық байланыстағы мектептер өз тәрбие сағаттарында, сынып сағаттарында жалғастырады. Енді бірнеше жобаларға біздің кітапхана аясында жүзеге асырып жатқан тоқтап кеттіңіз, ол ең бірінші. Жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, бәрімізде бірінші ертегімен сусындап, жақсы мен жаманды айырдық. Жалпы көркем әдебиетке деген қызығушылығымыз ертегіден бастау алғаны. Дәл осыны арқау ете отырып, біз кітап оқу сәті Ақжайық қаламгерлермен деген үлкен жобаны қолға алып, бұл жобаның тұсауын Ақжайықтың ақшағаласы, өлкеміздің мақтанышы Ақштап апамыз, танымал ақын Ақштап Бақтыгереева тұсауын кескен еді. Барлық осы біздің айтулы қаламгерлеріміз, ақын-жазушыларымыз өздерінің бала кезіндегі оқыған ертектерін еске түсіріп, оқып беріп, сондай бір ерекше бізге жүзбе-жүз кездесіп, ең бірінші ертегісін оқып, одан кейін кітапханашы ретінде менің көкейкесті қойған оқырмандар тарапынан қойған сұрақтарға жауап қойып, біз әр қаламгермен мен өз басым осы жобаның авторы ретінде дидарласқам. Өте сондай сырлы сұхбат болды. Олардың бала кезіндегі оқыған кітаптары жайында, қай кітаптың олған өміріне жаңа өзгеріс әкелген, қандай кейіпкер болды, қандай кітап болды деген жаңа дәстүрлі сұрақтарымды қойдым. Қандай үш кітапты оқуға ұсынасыз деген оқырмандарға сұрақ қойдым. Керемет бір әсерлі жүздесулер біздің кітапхана тарихында жазылып қалды. Енді бұл игі дәстүр. Сіздер жалпы кітап жөнінде, кітапхана жөнінде оның болашағы хақында өздерінің ой-пікірлерін айтты ма жалпы? Сіздер үшін ең қажетті деген құнды нәрселер не болды? Әрине, оны бізге өте қызық. Олардың біздің сондай айтулы қаламгерлеріміздің, Айтқали ағамыздың, Шолпан апайдың, айтыстың ақтаңгері Дариға апамыздың, Бауыржан Байдуллиннің осы қоғамдық саяси газеттің облыстық бас редакторы, балалар жазушы ретінде құрметтейміз. Бірнеше жылдан шығармашылық байланыстамыз. Талап Таймасұлының, Ертай Сағындығұлының, айтыскер ақын. Біз бәрі де біз олардың жалпы кітапқа деген көзқарасы, кітап әуелетін, мәдениетін ілгерілету деген олардың ұсыныстары бәрі де бізді қызықтырады. Біздің енді біраз айтулы қаламгерлеріміз біздің кітапханамыздың төрінде қадірменді қонақ болып, жаңа өздерінің қаламгер ретінде бізге пікірлерін, ұсыныстарын айтты. Біз оның бәрінде түртіп алдық. Біз сол айтулы қаламгерлердің өлкеміздің танымал тұлғаларының айтқандарын біз ескеріп таратудамыз. Яғни Ақштап апамыз ертөстік ертегісін ұсынса балаларды оқуға, ержүректікке жаңа тәрбиелейтін. Бұл бір жоба дейік. Одан басқа қандай жобалар бар? Біз жалпы қазір рухани қазына, рухани құндылыққа біз үлкен жаңа бетбұрыс жасап жатырмыз. Ол біздің ата бабамыздан қалған керемет мазмұнды, қазіргі кезде өзінің қадір қасиетін жоғалтпаған, ойы мен ой айтқан еліміз деген тақырыпта жаңа киіз басу өнері туралы, әр оюдың өзінің жаңа тарихы жөнінде біздің жобамыз ашылды. Одан кейін көкбөрі деген тақырыпта жалпы дана халқымыз сұлулықты аққудың сұлулығына теңесе, тағы да бір сұлулықты, кірпияздықты жылқы, яғни тұлпарға теңеген. Бұда ержүрек, батырлық, өшпес рухты жаңағы көкбөріге теңеген сол тақырыпта, яғни көкбөріге арналған бұл жерде кітаптар насихатталады авторлардың. Оның ішінде біздің танымал журналист жерлесіміз Найдар Балмолданың да көкбөрі Абадан кітаптары да тұсаукесері біздің кітапханамызда кесіліп, бұл жоба төңірегінде ең әңгіменің біздің жобамыздың басы қасында, арқауында болған осы кітаптар. Яғни бұнда мақсатымыз біздің жаңа қасқырдың, яғни көкбөрінің, біздің әсіресе ұл балаларымыздың ержүрек болып, рухты, намыстыл болып өсуіне бірден бір әсер ететін кітаптар арқылы олардың қазақ баласына тән рухын ояту, намысын ояту, жігерлендіру.
тағы да біздің тек қана ұл балалар арасында өтетін ұзақ жылғы біздің жобамыз бар. Ол ерліктің жері, ерліктің ескерткіші деген тақырыпта ұл балалардың қатысуымен өтетін рухты батыр бабаларымыздың олардың ұрыстағы көрсеткен ерлігіне, олардың шешендігіне, олардың жаңағы ел бастаған ерлігіне дуалы сөздеріне арналған біздің бұл жобамызда өз жалғасын тауып, әр екі жыл сайын ұл балалар арасында біз ұйымдастырып келеміз. Енді бір жылдары осы 100 кітап деген жаңа жоба елімізде жүзеге асты ғой. Жалпы сол 100 кітаптардың ең құнды деген кітаптар жалпы біздің өңірімізге келді ме? Біздің кітапханамыздың жалпы сөрелерінде осындай құнды кітаптар таба аламыз ба қазір уақытта? Әрине, бұл 100 кітаптан ең бірінші бастау алды. Одан кейін бұл бірнеше жылға 10 шақты жылдан астам бір ел бір кітап акциясымен біздер ең бірінші Хакім Абайдың қара сөздерімен бастау алды. Қазір бірнеше жаңағы ЮНЕСКО төңірегінде таңдалынып, әрбір қаламгердің бір шығармасы, сол автор бір ел бір кітап болып біз жалғасын тауып келеді. Биылғы жылда бір ел бір кітап акциясы Ахмет Байтұрсыновтың шығармаларына арналды. Жаңа оқитын мектеп жобасы аясында біз мектептермен шығармашылық байланыста, осы оқитын мектеп жобасы аясында біздер ынтымақтастық, бірлестікпен біздер жобалар аясында үлкен ауқымды мәдени іс-шараларды қолға алып отырмыз. Сіздер енді осы мүмкіндікті пайдаланып, жалпы мына оқырмандарыңыз болар, осы халықаралық кітап күнімен бірінен соң бірі құттықтап жатыр. Сіздердің әрке жұмыстарыңызға табыс тілейміз дейді, еңбектеріңіз жемісті болсын, инемен құдық қазғандай деген кітаптан көп нәр аламыз ғой дейді. Қай жастағы оқушылар, қай жастағы балалар жалпы кітапханаға көп келеді дегенде сұрақ бар екен. Қоңырау шалып отырған көрерменіміз бар екен, алдымен сол кісіні тыңдап алайық. Сәлеметсіз ба? Тыңдап отырмыз, сұрағыңызды тездетіп қойсаңыз. Сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз. Аға, мына қай жастар қысқа оқуға келді? Кішкене қайталап қойыңызшы сұрағыңызды, естімей қалдық. Мына қай жастағы адамдар келді сізге қысқа оқуға? Кітапханаға неше жастан бастап баруға болады дейді балалар? Жалпы біздің енді кітапханамыздың өзі айтып тұрғандай, біздер балалар және жасөспірім кітапханасы, біз 5 жастан бастап 21 жасқа дейінгі балалар, бүлдіршіндер, балабақша бүлдіршіндеріне, мектеп оқушыларына, студент жастарға біз қызмет көрсетеміз. Балалар мен жасөспірімдер кітапханасы деп аталғанмен қай жастағы оқырман болса да қызмет көрсете бересіздер ғой? Қызмет көрсетеміз. Әсіресе енді біздің жалпы тұрақты оқырмандарымыз ол мектеп оқушылары мен студент жастар. Біздің барлық қаламыздағы оқу орындарымен, мектептермен біз әр жаңа оқу жылы сайын келісім шартқа отырамыз. 2 жылға, 3 жылға, одан кейін келісім шарт біткеннен кейін тағы да шығармашылық байланысымызды тұрақты орнату үшін келісім шарт мерзімін тағы да ұзартамыз. Эльвира Есіркепқызы, жаңа бір сөзіңізде айттыңыз, өзіңіз біз енді үлкен кітапхана ұжымы жалпы осы өңірдегі барлық кітапханаларға осы әдістемелік көмектер көрсетіп отырамыз деп, жалпы қандай көмектер көрсетесіздер? Жыл сайын бір заманауи жаңа бағыттағы да көмектер өзгеріп тұратын шығар, бар шығар ол да? Біздер әдістемелік орталық болғандықтан жыл сайын мысалы жас кітапханашыларға семинар тренинг өткіземіз, конференция өткіземіз. Былтыр біздер облыстық тимбилдинг өткізген болатынбыз, жас мамандарға арналған ашық аспан астында жаңа Евразия лагерінде жаңа біріктіру мақсатымен жаңа жас мамандарды біріктіріп жаңа бір-бірінің жұмысымен таныстыру мақсатында жаңа жобалармен таныстыру мақсатында биыл да сол конференцияда басқа форматта өткіздік. Шығармашылық алан болды біздің кітапханада. Жас кітапханашылар келіп, өзінің жобаларын қорғады. Осы жобады қорғағанда 2 минут бердік біздер пече-куче форматында және жобасын қорғап шоу керек еді. Сонда 12 районның қалалық кітапханаларымыз бар, қатысқан жас мамандар. Соның ішінен және 4 номинация бойынша біздер дипломмен және сыйлы
сыйлықтармен марапаттадық осы жас мамандарды. Сосын олардың жұмыстары ары қарай республикалық деңгейде, облыстық деңгейде таратылатын болады. Тәжірибе алмасу ретінде жаңа семинарларға әлде ары қарай жалғастырамыз осы жұмысты. Сонымен қатар біздер жыл сайын семинар жаңа аудандық жердегі мамандарға өткіземіз. Бізге келіп стажировкадан өтеді мамандар, кітапхана мамандары. Сосын былтыр біздер жаңа кітапхана ОКЖ директорларына, аудандық жердегі кітапхана директорлар арасында форсайт сессия өткіздік онлайн форматта. Мәдениет басқармасының басшысы қатысып, форсайт сессияда жаңа проблемалы сұрақтар болды. Сол проблемаларды айтып, жаңа көрсетіп, жаңа өкілетті органдарға, жаңа акиматтарға жеткізу мақсатында. Сондай форсайт сессия биылда біздер өткізетін боламыз. Жаңа балалар кітапхананың меңгерушілер арасында. Сондай нелер кәсіби деңгейде шаралар көп өтеді біздің кітапханада. Жаңа айтып отыр қой, халықаралық деңгейде конференциялар, семинарлар, республикалық деңгейде біздің кітапханамыз бестікке кіреміз біздер, жаңа республика бойынша ең үздік кітапханалар арасында. Біздер Болды үлкен мақтаныш деп айтуға болады. Жақсы, рахмет. Енді біздің көрермендеріміз сұрақтар, ересектерді сіздің кітапханаңызға барсақ дейміз дейді. Жалпы кітапхананың жұмыс уақыты қалай екен, сенбі, жексенбі күндері жұмыс жасайма дегенде сұрақтар бар екен. Қысқа нұсқайтсақ, және енді алдымыз жаз ғой, жаз мезгілінде балалардың да жалпы оқушылардың жасөспірімдердің демалатын кезі. Осы мезгілдерде сіздердің де жұмыстарыңыз күшейетін шығар енді. Көбіне енді қазіргі таңда осындай балаларға арналған, өзіңіз айтып отқандай, биыл енді балалар жылы деп жатырмыз. Іс-шаралар да көп шығар жаз кезінде. Енді жалпы сұраққа жауап беріп кетейік. Біздің кітапханамыздың жұмыс кестесі дүйсенбі күнінен сенбі күніне дейін жұмыс жасайды. Сенбі күні таңертеңгі сағат 10-нан 5-ке дейін үзіліссіз жұмыс жасайды. Енді жалпы кітапхана әсіресе оқырмандарға қызмет көрсету бөлімдері үзіліссіз жұмыс жасайды. Яғни түскі мезгілде де барып өздерінің құжаттарымен сол ереже талапқа сай құжаттарымен толық мекенжайларын айтып, кітапты үйге алуларына болады. Арнайы құжатпен келу керек. Құжатпен келу керек. Міндетті түрде оқырман формуляры құжатпен толтырылады. Енді біздің қазіргі жаз мезгілінде жұмыстар. Алақай жаз біздің бұны жоба деп те айтуға болады. Біздің ең осы оқушыларымыздың, оқырмандарымыздың жазғы каникул кезінде де олардың каникул кезеңдерінің мәнді, мазмұнды өтуі де бізде қарастырылған. Сол бойынша мектепішілік лагерлермен біз жаз кезінде тығыз шығармашылық байланыста жұмыстанамыз. Әсіресе 1 июнь, 1 маусым күні біздің кітапханамызда мектепішілік лагердің және осы біздің Алақай жаз бағдарламасының ашылу салтанаты мереке түрінде өтеді. Халықаралық балалар күніне орай дейсіз. Өте салтанатты жағдайда өтеді. Сонда біз жаңа өзіміздің кітапхана бойынша экскурсиямызға саяхатқа шақырып, белгілі кестемен әр мектепші лагерлер біздің кітапханамызға, біздің жазғы бағдарламамызға қатысады. Осы мектепші лагерді бітіргеннен кейін оларға қызмет көрсетіп, біз жаңағы сапар саяхаттар ұйымдастырамыз. Жақсы, енді жазда белгіленген барлық шараларыңыз жоспарлы түрде өтеді ғой, енді өздеріңіз оны алдын ала белгілейсіздер, тікелей қарым-қатынаста боласыздар жаңағы мүдделі мекемелермен деген секілді. Әрбір істеріңізге, кітапхана жүйесінде жасалып жатырған әрбір шараға біз сәттілік тілейміз. Өкінішке орай біздің уақытымыз аяқталды деп жатыр режиссеріміз. Сондықтан бүгін біздің студиямызға келіп, осы халықаралық кітап күнінде осы Хамза Есенжанов атындағы облыстық балалар мен жасөспірімдер кітапханасының барлық тыныс-тірлігі хақында толыққанды сұхбат бергендеріңіз үшін алғысымызды айтамыз. Мереке құтты болсын дейміз, тағы да рахмет сіздерге. Құрметті көрермендер, біздің хабарымыз осымен аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.